Украинадағы жолдың 95% жарамсыз. Инфрақұрылым министрлігінің алдын ала есептеуі бойынша оларды жөндеп ретке келтіру үшін 5 жыл бойы жыл сайын 2 миллиард доллардан бөліп отыру қажет. Қаражаттың бөлінбеуін бөлінген жағдайда қалай үлестірілетінін тілшіміз анықтап көрді. Украинада тас жолдардың жағдайы қар ерігенде бірден көзге түседі. Ойлы-қырлы, шұрық-тесік жол түгілі көпірдің де жағдайы мәз болмай шықты. Ел астанасындағы сағатына орта есеппен 13 мың көлік жүретін көпір опырылып түсті. Абырой болғанда зардап шеккен адам жоқ. Жол жағдайы туралы Украфта жолға басшы болып тағайындалған Славомир Новыққа жауап беруге тура келді. Почему у нас на сегодняшний день жолдың жағдайы өте нашар. Себебі соңғы 10 жылдың ішінде жөндеу жұмыстарына бөлінген қаражат жолдардың 3-5% ғана қамтыды. Қаражат тапшылығынан жөндеу уақытылы жүргізілмей тас жолдардың жағдайы жылдар өткен сайын нашарлап барады. Алайда Украинаның инфрақұрылым министрінің айтуынша, былтырдан бастап жолдарды жөндеу жұмыстары қолға алынды. Өткен жылы Украинада 1000 шақырымдай жол жөнделсе, биыл жөнделетін жол көлемін 2 есе арттыру көзделген. Украинские автошляхи, на жаль, Украинаның жолдары қыс мезгілінде жақсармайтыны мәлім. Былтыр қаражат бөлініп, елдегі жолдардың 1% ғана күрделі жөнделді. Айта кетейік, өткен жылы жолдағы жұмыстарға бірінші рет кепілдік берілді. Яғни сапасы дұрыс болмаса, немесе қыстан кейін жол бүлінсе, мердігер өз қаражатынан қайта қалпына келтіруге міндетті. Сонымен қатар, министр Украинадағы көпірлерге байланысты жағдайдың мән-жайын түсіндірді. Оның айтуынша, елдегі 17 мың көпірдің 9 мыңы құлағалы тұр. Сондай-ақ, соңғы 3 жылдың ішінде асфальт төсемелері бүлініп, шұңқырлар көбейген. 12 миллион шаршы метр жол ойлы шұңқырлы. Биыл оның тең жартысы жөнделуге тиісті. Ал сарапшылар болса, шұңқырларды жөндеу тиімсіз дейді. На ямочный ремонт можно списать все что угодно. Шала шарпы жөндеп, жолдағы шұңқырларды жаба салу оңай. Қазір қала әкімшілігі ойлы-қырлы жолды түбегейлі ауыстырып шығамыз дейді. Бірақ мен сенбеймін. Себебі ол үшін ең алдымен жұмыс жүйесін өзгерту қажет. Екіншіден, орташа жөндеу жұмыстары арнайы құрал жабдықты талап етеді. Яғни жол учаскелерінің бірнеше қабаты алынып, жол қайтадан төселу керек. Бір жағынан ол дұрыс шығар, бірақ оған көбірек қаражат жұмсалады. Үкімет биыл жолдарды жөндеуге 1,5 миллиард доллар бөлуге уәде беріп отыр. Алайда сарапшылар қаражат мақсатты игеріліп, жол сапасының жақсаруы екі талай дейді. Порядка 50-60%, но у нас состоит из двух. Бөлінген қаражаттың 50-60% сыртқа кетеді. Оның бір бөлігі, яғни 20-30% жемқорлардың қалтасына түседі. Тағы 30% қаражат бөлінгеннен кейін ұрланады. Оған құрылыс материалдарының талан-таражға түсуін, қаражаттың мақсатсыз жұмсалуын жатқызуға болады. Украавтожол басшылары жаңа әдіске көшті. Олар өздеріне тиісті 50 мың шақырым жолды қалдырып, қалғанын муниципалитеттерге өткізбек. Асқарбек Қазанғап, Анна Панашук, Михаил Мищенко, Хабар 24, Украина.